Орталық сайлау комиссиясының мүшелері Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы, демократиялық институттар және адам құқықтары бюросының өкілдерімен кездесті. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров миссия басшысы Уршула Гацекке Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлауын байқауға делегация жіберген үшін алғыс айтты. Кездесуде Қазақстанға арнайы келген байқаушыларға сайлау науқанының негізгі кезеңдері таныстырылды. Сонымен қатар кандидаттарды ұсыну қорытындылары да айтылды.